Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгін сіздермен біз экологиялық құқығымыздың дәрісінің арғарай жалғастырамыз. Сол дәрістің бүгін екінші тақырыбын бастағалы отырмыз. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы Қазақстан Республикасында экология құқығының тарихы мен негіздері. Әрине, біз өткен сабақта, егер сіздеріңіз естеріңізге түссе, өткен дәрісте біз жалпы осы экологиялық құқықтың оқуына, оның қаншалықты қажеттігіне тоқталған болатынбыз. Бүгін сол экологиялық құқықтың тарихымен негізін айтамыз. Бүгінгі қарастыратын жоспарымыз, яғни экология құқығының объектілері және экология құқығының принциптеріне тоқталады екеміз. Әрине, әрбір пәннің өзіндік ерекшелігі бар деп айтып отырмыз. Осыған орай, біз сіздермен экология құқығын оқығанда, бірден міндет түрде оның қайнар көздерін айтып өтеміз. Сондықтан мен сіздерге әрбір дәрісте міндет түрде осы дәрісіміздің негізгі маңыздылығын, оның жауаптылығын, қажеттілігін ашатын осы экологиялық құқықтың қайнар көздерін мінекей сіздерге ұсынып отырмын. Так, енді дәрісімізге көшетін болсақ. Қазақстан Республикасының экологияға құқығы айналадағы табиғи ортаны қорғауға байланысты қоғамдық қатынастарды реттейтін құқықтық ережелердің жиынтығын зерттейтін оқу пәні ретінде танылады деп отырмыз. Яғни, бұл мінекей мына жерде өздеріңіз мән беріп қарасаңыздар, экология құқығының айналадағы табиғи ортаны қорғауға байланысты қоғамдық қатынастарды реттейтін құқықтың ережелерінің жиынтығын зерттейтін оқу пәнінің және ғылым ретінде зерттелуі ұсынып отыр. Осы орайда, яғни экология құқығының объектілеріне сіздер қарап мән берулеріңізге болады. Экология құқығының объектілері дегеніміз айналадағы табиғи ортаның құрайтын адамның тіршілік жетілдіктеріне жұмсалатын табиғи ресурстар, адамдардың экологиялық денсаулығы мен өмірін айтамыз. Бұл, мысалы, егер біз белгілі бір дәрежеде қорғауға арналған, немесе адам өміріне табиғаттың өзінен келетін пайданы табиғаттан алатын жерлерді қорықтар, жан-жануарларға арналған, тіпті болмаса курорттық территориялар, тіпті болмаса арнайы мемлекет қарауындағы аймақтар деп бөле алады екенбіз. Мінекей осы экологиялық құқықтың яғни объектісі ретінде танылады. Ол айтып отқандағы жаңағы айналадағы табиғи ортаны құрайтын, адамдардың тіршілік өмірлеріне қажетті жұмсалатын табиғи ресурстарды айтқанымызды растайды. Сіздерге ұсынылып отырған қоршаған ортаны қорғау туралы заңда, мінекей алдарыңызда ұсынылып тұр. Осы табиғи ортаның құқықтық тұрғыдан принциптерін негізге басшылыққа ала отырып, бірнеше ережелерді мысалы реттейтіндігін айтып отырмыз. Қазақстан Республикасының осы қоршаған орта туралы заңының өзінде былай делінген: қоршаған ортаны қорғау, табиғатты сонымен қатар ұтымды пайдалану, оның принциптерін жүзеге асыруда негізгі бағыттары бар. Бұл адамның өмірі мен денсаулығын қорғауын басымдылығы, халықтың өмірі, еңбегі мен демалысы үшін қолайлы қоршаған ортаны сақтау, қалпына келтіру, немесе табиғаттан бар дүниені бүгінгі таңда біздің сақтауымыз болып танылады екен. Әрине, Қазақстан Республикасының нарықтық құқықтық жағдайында осы тұрақты дамуының өзі адамдардың қазіргі және болашақ ұрпақтардың салауатты, қолайлы өмірді өмір сүруіне байланысты. Мысалы, біз қоршаған ортамыз туралы, тіпті болмаса қоршаған ортаны қорғалу заңы туралы көптеген жағдайларды шешу арқылы іске асырамыз. Осының салдарынан қажеттілігін қанағаттандыру мақсатында қоршаған ортаны әлеуметтік экономикалық міндеттермен проблемаларын теңестіре отырып шешу мақсаты көзделіп отырады екен. Әрине, біз экологиялық жағдайда қолайсыз аймақтарды экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін, бұзылған табиғи экологиялық жүйелерді қалпына келтіру үшін реттеп отырамыз деп отырмыз. Бұл не деген? Мысалы, сіздер жалпы Қазақстанның экологиялық жағдайына мән беретін болсақ, соның өзі мысалы Қазақстанның апат аумақтарын,
проблемные аумақтарды. Мысал табиғаттың өзінің экологиялық күзеліске ұшырау салдарынан. Қазір кезде, мысал, жойылып бара жатқан табиғи ресурстар. Немесе, айталық, бүгінгі таңда өз экологиясына зардап шегіп отырған, соның айналасына өзінің зиянын келтіріп отырған, мысалы, объектілерді атап айтуымызға болады. Мысал, айталық, бүгінгі таңда Арал. Арал теңізінің тартылуының өзі табиғи апаттың туының қаупы болып табылады. Ол, мысалы, қазіргезде Арал теңізін дүние жүзілік проблема ретінде қарап отырмыз. Ол бір Қазақстанның ғана, немесе Аралмен шекаралас, сол Аралға құятын өзендердің арасында, жаңағы ағып келген мемлекеттер арасындағы проблема емес. Ол халықаралық деңгейдегі проблема ретінде танылып отыр екен. Бұл да объектісі ретінде зерттеледі екен. Әрине, біз қоршаған ортаны туралы заңның өзінде мемлекеттік реттеу, мемлекеттік бақылау, оларды бұзған үшін жауапкершіліктің ымырасыздығында айтып өтеміз. Өйткені, мысал, бір мемлекетпен екінші мемлекеттің, егер сіздердің естеріңізде болса, өткен дәрісте бір мемлекетпен екінші мемлекеттің арасында міндетті түрде ынтымақтастық, халықаралық пакт, келісімшарт болуы тиісті деп айтқан болатын. Себебі, бір мемлекетпен екінші мемлекеттің арасында ол ауа, су, жер, табиғат, өсімдік, жануарлар арасынан тікелей байланысты құқықтық қарым-қатынастар туындап жатады. Осы жағдайда қоршаған ортаны қорғау туралы заңның өзінде мемлекеттік реттеу, мемлекеттік бақылау оларды бұзған үшін жауапкершілік ымырасыздығы да қарастырылған екен. Міне, қоршаған ортаны қорғау туралы заңның былай делінген дейді. Қоршаған ортаны қорғау мен табиғатты ұтымды пайдалану мына принциптермен жүзеге асады. Сіздерге ұсынылып отырған адамның өмірі мен денсаулығын қорғаудың басымдылығы, адамның өмірі, еңбегі мен денсаулығы үшін қолайлы қоршаған ортаны сақтау және қалпына келтіру. Жаңа мен сөзге тиек қылып, яғни осыны айтып кеткен едім. Келесі, Қазақстан Республикасының нарықтық қатынас жағдайында тұрақты дамуға көшуі адамдардың қазіргі және болашақ ұрпақтар арасында салауатты және қолайлық қоршаған ортаға деген қажеттілігін қанағаттандыру мақсатында қоршаған ортаның әлеуметтік-экономикалық міндеттер мен олардың проблемаларын теңестіре отырып шешу. Қазіргі айтылған түйіннің сөзі осы. Әрине, экологиялық жағдайды қолайсыз аймақтардағы экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, бұзылған табиғи экологиялық жүйелерді қалпына келтіру. Міне, осы да негізгі бір принциптерінің бірі. Енді сіздер ойланып қарасаңыздар, табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану және молықтыру. Бұл Қазақстан Республикасының Азаматтық кодексінде, сонымен қатар Қазақстан Республикасының конституциясында, сонымен қатар Қазақстан Республикасының, яғни қоршаған ортаны экологиялық кодекстерінің барлығында айтылатыны. Яғни, әрбір Қазақстан Республикасының азаматты өзін қоршаған ортамен қатар, өмір сүріп отырған ортасында өзіне қолайлы жағдай туғыза отырып, міндетті түрде сол қоршаған ортаны қорғау принципі. Так, яғни, бұл биологиялық алуан түрлігіне және экологиялық, ғылыми, мәдени жағынан ерекше маңызы бар қоршаған орта объектілерін сақтауды қамтамасыз ету болып танылады екен. Біз енді әрине әрбір өзіміздің қанымызда, табиғатымызда, тіпті әрқайсымыздың түсінігімізде қоршаған ортамызды шама шарқымыз жеткенше әрқашанда қорғап отыруға тырысамыз. Өйткені біз объектісі ретінде таныламыз. Неге мен көңілімді осыған бөліп отырым? Өйткені жеке тұлға, адам, азамат, тіпті Қазақстан Республикасына кірген шетел азаматы да, яғни осы мемлекетке кірген кезде оның ортасына, ең бірінші азаматтарына, одан кейін ортасы болған кезде табиғи орта, мейлі қоғамдық орта, тіпті айталық басқа да жағдайдағы болатын ортасын барлығына зиян келтірмеу талап етіледі. Бұл халықаралық мемлекеттік шарт немесе пакт ретінде танылуы осы болып танылады екен. Так, яғни табиғи ресурстардың ары қарай болашағына байланысты бірнеше
алуан түрлілгі экологиялық ғылыми тұрғыдан қарағанда даму, реттеу, мемлекеттік бақылау сатыларының құрылуы. Міне, біздің қайнар көздеріміздің өзі сол құрылғандықтың белгісі болып табылады. Мысалы, қоршаған орта туралы заң сіздің қандай дәрежеде құқықтық қарым-қатынасқа түскендіңіз, қандай дәрежеде құқықтық қарым-қатынасты бұзғандығыңыз және соған жауапкершілігі тартылады екен. Экологиялық құқық, ол жерде мысалы экологиялық кодекс кешіріңіздер, ол бойынша мысалы әрқайсы экологиялық кодекстің ішінде белгілі бір бағыт көрсетілген. Міне, жарамсыз территорияларды мемлекет тарапынан рұқсатсыз пайдалану, тіпті болмаса айталық жануарлар әлеміне келтірілген зиян, өсімдік әлеміне келтірілген зиян, пайдаланбай жатқан жердің өзіне келтірілген зиянның да, яғни құқықтық жауапкершілігі айтылған екен. Міне, бұл принциптерінің бірі болып тұрды. Сіздер ойланып қарасаңыздар, әрбір біздің осы қоғамда өмір сүріп отырған іс әрекетіміз және әрекетсіздігіміздің өзі белгілі бір жауапкершілікті талап етеді. Біз сіздермен экологиялық құқықтың бір саласы ретінде қарастырып отырсақ, біз күнделікті сол құқықтың бел ортасында жүргенімізді ерісімізден шығармауға тиістіміз. Өйткені, әрбір сіздің жасаған әрекет немесе әрекетсіздігіңіздің өзі мемлекет тарапынан белгілі бір жауаптылықты талап етеді. Сіз сол жауаптылықтың салдарынан қоғамға зиян келмейтіндей әрекет жасайды екенсіз. Міне, осы тұрғыдан, яғни табиғат объектілері меншік құқығына мыналар жатады. Бұл меншік құқығын беру. Яғни меншік құқығын басқаға беру, сонымен қатар меншік құқығын бере отырып, өзінің бір белгілі бір жауапкершілігін кешуі. Бұл, яғни жалпы алған кезде табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану мен молайту болып танылатын болса, қоршаған орта туралы заңның мемлекеттік реттеу, бақылау оларды бұзған үшін жауапкершілігін ымырасыздығы деп айтып отырмыз. Қоршаған ортаға нұсқан келтіруге жол бермеу, қоршаған ортаға ықпал ету мүмкіндігін бақылау. Бұл халықаралық құқық негізінде қоршаған ортаны қорғау саласында халықаралық ынтымақтастық принциптерін сақтау негізінде жүзеге асыру болып танылады екен. Ал біз жалпы табиғи ресурстарды қорғау, пайдаланудың мемлекеттік механизм мен мемлекеттік объектісі ретінде қарастыратын болсақ, бұл табиғидің меншік құқығына байланысты қандай жаңағы объектілеріне тоқталуымыз, сонымен бірге табиғи объектілеріне меншік құқығы ретінде не жататындығы, бұл меншік иесінің табиғи объектілерінен басқа адамдарға неліктен жаңағы берілуі немесе иелікке шығарылуы, меншік құқығының объектісі ретінде меншік құқығының басталуы және осымен қатар қоршаған орта заңындағы айналадағы табиғи ортаның күй жайына байланысты ықпал етуі. Әрине, біз сіздермен қоршаған орта туралы заңды айтып отырған кезде жалпы оның күй жайы экология құқықтың реттестіру қайнар көзі ретінде нормативті құқықтық актілердің барлығын ұсынып отырған едік. Міне, осыған байланысты шаруашылық және өзге де қызмет міндеттерін шешудегі жариялық, қоғамдық ұйымдар мен халықпен тығыз байланыстылығы, айналадағы табиғи ортаны қорғау саласында ұлттық және халықаралық мүдделерді ұштастыру болып табылады екен. Осы табиғи объектілердің меншігі ретінде пайдалану құқығының өзі, бұл иелену құқығы, пайдалану құқығы және билік ету құқығымен тепе-тең. Иелену құқығы бұл табиғат объектілеріне нақты иеленуді жүзеге асыру, соны қамтамасыз ету, қамтамасыз етілген мүмкіндіктерді айтамыз. Пайдалану құқығы бұл объектілердің қоғамның қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін пайдалы қасиеттердің алуын заңдылықтарға сүйене отырып қамтамасыз ету мүмкіндіктері пайда болатындығын айтуымызға болады. Тіпті билік ету құқығы. Бұл табиғи объектілердің мәртебесіне заңдық тағдырын анықтауға, заңдық тұрғыдан қамтамасыз етілетін мүмкіндіктерді айтуымызға болады. Так, енді сіздер естеріңізге түсірсек, дәл қазір біз билік ету, пайдалану және иелену құқығын айтып кеттік.
осы құқықтардың бәлігі, яны сіздердің жалпы алған кезде құқықтық элементтердің даму нәтижесінде пайда болған сіздердің құқықтарыңыз болып табылады екен. Бұл экологиялық объектің негізгі принциптерін туындататын негізгі шара осы. Табиғат объектілері не меншік құқығының оның сонымен қатар Қазақстан Республикасында қолданысындағы анықталатын бірнеше объектілерді, мекемелерді жеке тұлғаларға тиісті тікелей болуына да байланысты тануымызға болады. Ол меншік құқығын беру, еншік құқығын басқаға беру, сонымен бірге меншік құқығының әмбебап құқық мұрагерлігі тәртібімен көшіру. Әрине, әрбір жасаған біздің әрекетіміз немесе әрекетсіздігіміздің салдарынан пайда болған осы құқықтық элементтің бәрлігі алып келгенде өзінің құқықтық жауапкершілігін туындатады. Құқықтық жауапкершіліктің туындауы, мысалы, сіздермен біздердің ортамызда, яғни ол сіздермен біздердің ортамызда жер кодексіне және сол ереже бойынша ауыл шаруашылығында тіпті жер, су, орман кодекстерінің пайда болуына байланысты туындайтын элементтерді дамыту негізі болып табылады екен. Табиғат объектілеріне меншік құқығы мыналарды негізінде туындайды. Ол мемлекеттік органдардың актілері. Азаматтық құқықтық мәмілелер. Қазақстан Республикасының заңында көзделген өзге де мәмілелерді айтуымызға болады. Енді экологиялық құқықтың негізгі принципі не? Мемлекет, қоғам, кәсіпорындар, өкімет орындар, ұйымдар, құрылымдар, лауазымды адамдар және азаматтардың экологиялық құқықтық қарым-қатынастарының түпті бастамасы осы экологиялық құқықтың принциптері ретінде танылады. Әрине, біз сіздермен экологиялық құқықтың объектісі мен оның принциптерін зерттей отырып, қарастыра отырып, міндетті түрде, мысалы, осы құқықтық қарым-қатынастың туындайтын бірнеше элементтеріне тоқталып кетуге тиістіміз. Осы экологиялық қарым-қатынастардың туындап кетуінің өзі, тіпті туындауының пайда болуына тікелей әсер ететін, ол экологиялық қауіпсіздік Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік тарихи және құрамдас бөлігі ретінде жеке адамның қоғам мен мемлекеттің қоршаған ортадан шамадан тыс антропогендік әсердің салдарынан сондай ақ алай-дүлей алапат дүниелердің авария, күйзеліс, табиғаттың өзінің апатының салдарынан келетін элементтердің пайда болу дәрежесін айқындап отырады екен. Экологиялық қауіпсіздікті де мысалы біз сақтап отыруға міндеттіміз. Экологиялық қауіпсіздік бұл жеке адамның өмірі. Әрине, біз адамның өмірі конституциямен белгіленген деп отырмыз. Сонымен бірге оның мүдделері мен құқықтары, қоршаған ортаға, яғни әсері, табиғи ықпал ету нәтижесінде туындайтын жай күйі. Мысалы біз сіздермен әрбір айтылған жаңағы әрекет немесе әрекетсіздігімізде қоршаған ортамен тікелей байланыстылығымызды айтып отырмыз. Ал қоршаған ортамен тікелей байланыстылығымыз біз есіктің алдына шықтық дейік. Мысалы, жасыл желең, газон дейміз ғой, желең. Басуға болмайды деп айтылып тұр. Болмайды деген сөздің өзінде артында объект ретінде принцип айтылып тұр. Болмайды, бітті, оны басуға болмайды. Жайғана артында жазылып тұруы мүмкін. Айыппұл пәленше, 1000 теңге, 2000 теңге. Сол оның жауапкершілігін тудырып отырғандығы. Міне, сіздің экологиялық құқықтың ішіндегі, тіпті жалпы құқықтық қарым-қатынас ішіндегі туындаған әрекет немесе әрекетсіздігіңіз көз алдыңызда тұр. Яғни, бұл жерге кіруге болмайды, тіпті қоқыс төгуге болмайды, мысал жақсы мысал, қоқыс төгуге болмайды, осы үшін 20 мың немесе 5 есе көлеміндегі айыппұл. Мінекей, осының бәрлігі, яғни белгілі бір дәрежеде әрекет немесе әрекетсіздіктің салдарынан пайда болған құқық бұзушылықтың өзінде, сізге көрсетіліп тұрған тайға таңба басқандай, яғни, объектісінің принциптеріне сай қойылған жазаның түрі.
сіз бірден қабылдау элементінде, аха, осы жерге жаңа айтал, жасыл желеңді, газонды бассам мұнша, айыппұл төленеді екен, тіпті мына қоқысты бейберекет тастап кетсем, мұншама айыппұл төленеді екен, дегенді қабылдау элементіңіз болып табылады. Міне, экологиялық құқықтың өзіндік объектісі ретінде, сіз жеке тұлға болып табылғанда, зерттеу объектісі ретінде танылады екенсіз. Экологиялық қауіпсіздіктің стратегиялық мақсаты мен міндеттеріне мыналар табылады. Бағана біз айтып кеткенмін. Дәрістің басында мен сіздердің естеріңізге түсіргем. Халықаралық деңгейде қалай дамитын. Халықаралық қатынастарда интеграциялық процестерді экологиялық мәртебесіне, ерекшелігіне қарай тиісті есепке алу. Қоршаған ортаның жай күйіне жүргізілетін бірыңғай мониторинг шараларын іске асыру, жүйесін енгізу. Экологиялық қауіпсіздік, табиғат тұрақты пайдалану жөніндегі аса маңызды, соның ішінде іргелі, негізгі мәселелер жөніндегі ғылыми зерттеулердің өзара орнатылуын қамтамасыз ету. Сонымен қатар Қазақстан Республикасын табиғи орта сапасының жай күйін бағалауға, оның аумағын, экологиялық аудандарын, сонымен бірге арнаулы картаны түсіру, аудандастыру. Қоршаған ортаны қорғауды, табиғат ресурстарын басқаруды реттейтін табиғат қорғау заңдарын жүйесін жасау, экологиялық бақылау жүйесін жүргізу. Табиғатты пайдалану жоспарларын қоршаған ортаны қорғау мен тұрақты пайдаланудың экологиялық бағдарламаларын жүйелерін әзірлеу. Сонымен қатар экологиялық білім мен тәрбие жүйесін жетілдіру. Экологиялық білім мен тәрбие жүйесі, яғни осы әрбір айтылған дәрісте міндетті түрде сіздерге жария етіліп отырады. Тіпті өзіңіздің бала тәрбиесіне, болмаса ұрпақ тәрбиесіне қосатын бір кішкентай үлесіңіз болса да, сіз тек қана экологиялық тәрбие емес, сонымен бірге атадан мұра ретінде қалып отырған тәрбиені қосып отырасыз. Осының барлығы бүгінгі таңдағы біздің рухани жаңғыру бағдарламамыздың іске асуының негізгі бір элемент ретінде танылады деп ойлаймын. Елбасы өзінің рухани жаңғыру бағдарламасында осы жас ұрпаққа біздің қоршаған ортамыздың табиғатын қорғай отырып, барымызды бүгінгі күні сақтай отырып, ұрпақтан ұрпаққа аманат ретінде қалдырайық. Ұрпақтан ұрпаққа қалдыра білуіміздің өзі біздің ертең үлкен батырлық деп танып отыр. Сондықтан біз әрбір өзіміздің тәрбиелеу элементімізде осын жалғастырып отыруымызға болады. Тіпті оны бізге жүктеліп те отырған міндет ретінде қабылдауымыз керек. Экологиялық қауіпсіздіктің бірден бір қайнар көзі экологиялық білімді жетілдіру, құқықтық мәдениетті жоғарылату, келешек ұрпақтың санасына сіңіру. Бұл ұрпақтың бойындағы экологиялық қауіпсіздікті жетілдірудің қажеттілігін оның болашақта қауіпсіздік жетілдіру жолдары мен өсуінің жолдарын туындатады екен. Осының негізінде табиғатты пайдалану, әрекет ету қажеттілігі қарастырылады. Осы тұста республикамыздың экологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге байланысты мынандай ұсыныстарды айтуымызға болады. Ол ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың жетілдіруі, ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың желісін дамыту, тозан, озон жерлерінің қалпына келтіру, топырақты құнарландыру, жерді пайдалану мен мемлекеттік басқару жүйесін жетілдіру, экологиялық тұрақтылы жер аумақтарын пайдалану, экологиялық тетіктерді енгізу, яғни осының принциптері, қағидалары осыдан туындайды екен. Әрине, экологиялық құқықтың принциптерін туындату элементі, мысалы, әрбір мемлекетте әртүрлі дамыған, бірақ біз өзіміз құқықтың саласы ретінде қалыптасқан, жалпы құқықтық салалық қатынастардың сөзсіз қатынасы ретінде танитын болғандықтан, өзіндік сипаты өзі осы салаға бір құқықтық реттеу қағидалары арқылы бүгінгі күні дамып отырғандығын ерекше айтып кетуімізге болады. Әрбір құқықтық салада даму процесінде, мысалы, экологиялық құқықтың принциптері, қағидалары ол азаматтың жеке тұлғасы ретінде, тіпті азамат ретінде сақталуы жүктелгені бізге
мәлім. Экологиялық қағидалар экологиялық қатынастарды реттейтін, құқық саласының мазмұнын анықтайтын, экологиялық құқықтың нысаны, әдіс жөнінен, құқықтық реттеудің нормаларын біріктірген құқықтық нормалардың жиынтығы ретінде, нормативті құқықтық актілер ретінде, яғни басқару идеяларын ережелердің құқықтық нормаларына көрініс табумен түсіндіріп отырады екен. Оған негізгі 5 қағиданы ұсынуымызға болады. Бұл 5 қағида негізінен, мысалы, тіпті жалпы алған кезде экологиялық құқықтың өзін даму процесінде туындайтын элементтердің нәтижесінде дүниеге келеді. Атап айтатын болсақ, біріншіден, бұл Қазақстан Республикасының орнықты дамуын қамтамасыз ету, экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, экологиялық қатынастарды реттеу жүйесіне экожүйелі көзқарас, қоршаған ортаны қорғау саласында мемлекеттік реттеу ресурстарын пайдалану, мемлекеттік басқару және табиғи ресурстар пайдалану саласын басқару, кез келген түрде залал келтіруді болдырмау жөнінде, тіпті олардың алдын алу шараларын міндеттеу, немесе алдын алу шараларын іске асыру болып табылады. Әрине, қоршаған ортаны қорғау жөнінде мемлекеттік қызметтің өзара әрекетсіздігі, олардың үйлесімдігі, жариялығы талап етіледі. Табиғатты пайдалану, қоршаған ортаны ластауды болдырмау, азайту, жоюға, қалдықтардың жаңағы кемітуге ынталандыру, тіпті қоршаған ортамызды табиғат аясындай сақтау, өзіміздің жердің бүкіл байлығын ұрпақтан ұрпаққа қалдыра білу, осының барлығы принциптерінің негізгі элементі. Әрине, Қазақстан Республикасы экологияға апаттың қол жетімділігі, табиғи ресурстардың пайдалы және қоршаған ортаға әсер ету кезінде ұлттық мүдделердің қамтамасыз етілуін қарастырып отырады. Міндетті түрде әрбір қарастырылып отырған мысалы элементтің барлығы болашақта іске асу немесе сол элементтің туындау салдарынан пайда болған әрекет немесе әрекетсіздіктің нәтижесі ретінде танылады екен. Қазақстан Республикасы экологиялық заңнаманың халықаралық құқықтық принциптермен, нормалармен үйлесіп келуі. Мысалы, принциптердің нормалармен үйлесу дегеніміз бағана дәрістің ортасында айтылып кеткендей, яғни ол бір мемлекет пен екінші мемлекет арасындағы белгілі бір келісім шарттар. Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінің өзінде қорғау салалары ретінде немесе оның бағыты ретінде мыналар жатады деп айтып отырмыз. Ол қоршаған ортаны қорғау мен табиғат ұтымды пайдалану принциптерін жүзеге асыру, адамның өмірі мен денсаулығын қорғаудың басымдылығы мен халықтың өмірі, еңбегі, денсаулығы үшін қолайлы қоршаған ортаны сақтау. Осының бәрі табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану мен молықтыру. Мысалы, молықтырудың өзіне біздің әрқайсымыздың күнделікті тіршілік әрекетіміз. Тіпті әрқайсымыздың алып келген кезде осы қоршаған ортаға деген құрметіміз. Қоршаған ортаға өз жан тәнімізбен қарағандығымыз. Осы менің үйім, жер менің жерім, тіпті болмаса осы менің атмосфералық бөлігім деп қарауымыз керек. Себебі адам өзі табиғаттың бір бөлігі ретінде танылады екен. Биологиялық алуан түрлігі, экологиялық, ғылыми, мәдени жағынан ерекше маңыз бар қоршаған объектілерді сақтауды қамтамасыз ету. Қоршаған объектілерді сақтауды қамтамасыз етудің өзі бүгінгі таңда, мысалы, біздің әрқайсымыздың негізгі міндетімізге айланып отыр. Қоршаған ортаға нұсқан келтіруге жол бермеу, қоршаған ортаға ықпал ету мүмкіндіктерін бағалау, қоршаған ортаны қорғау туралы заңдардың мемлекеттік реттеу, мемлекеттік бақылау, оларды бұзған үшін жауапкершіліктің ымырасыздығы. Міне осы элементтердің барлығы бүгінгі күні, яғни біздің экологиялық құқықтағы негізгі принциптерінің бірі болып табылады екен. Табиғат объектілерінің меншік құқық ретінде пайдалану, тіпті оның толықтырылуы осы объект пен принциптерінің бірыңғайлығы, екеуінің бір-бірімен тікелей тіл тауып жатуының нәтижесі ретінде танылады. Табиғи ортаны пайдаланудың басымдылық қағидасы, мысалы,
Қазақстан Республикасында ерекше қорғауға арналған өсімдіктер бар. Ерекше қорғауға арналған, мысалы, табиғат бар, жануарлар бар. Қызыл кітап деп айтып отырмыз ғой. Қызыл кітап бар. Соның барлығы айланып келген кезде осы неден пайда болады? Ұрпақтан ұрпаққа сақтап қалу элементінің бүгінгі таңда даму процесінің ары қарай жалғасын табуына негізделіп отырған негізгі элемент. Егер сіздердің құрметті студенттер мүмкіндіктеріңіз болып жатса, қызыл кітапты алып, қарап, ұстап, ішінде не бар екен, не туралы жазылған, тіпті неге арналған екендіктеріңізді, мысалы, мен сұраймын, барып көрулеріңізге болады, өйткені дәл экологиялық құқықты оқып отырып, соны қарап отырып, қызыл кітаптың қандай бөлімнен, тіпті неге арналғанды, түрі қандай екендігін білмеудің өзі бізге болашақта бір уақытсы өтіп кеткеннен кейін бір кешірілмейтін әрекет ретінде танылуы әбден мүмкін. Сондықтан осы тақырыпқа сай айтылған кезде барып қарауларыңызды мен міндет түрде жүктеймін. Экологиялық құқықтық қарым-қатынас объектісі бұл табиғат құрамның оның құрамдас бөлігі ретінде танылатын қатынастарды айтамыз деп отырмыз. Әрине, табиғат қоршаған орта заңдарына сонымен бірге оған нышандар ретінде тіркеліп отырған элементтердің барлығын қамтамасыз етеді. Табиғат қорлар заңдарында да осы нышанның барлығы біршама айтылған екен. Осы табиғат қорларына заңдарының өзінде жер, су, топырақ, жер қабаты, құнарлы топырақтар, теңіздер, көлдер, өзендер, олардың табандары, олардың жаңағы айналасындағы айталық жан-жануарлары, өсімдіктері, азық түлік, табиғи ресурстарда дәрі-дәрмек, киім, құрылыс, осының пайдалық заттар, осының барлығы байлық ретінде танылғанмен бұл экологиялық құқықтың объектісі ретінде реттеледі. Ал енді топырақтың құнарлығы орман қалпына келтірілетінді, жаңартылатыны, мысалы су қажет территориялардың пайда болуы, тіпті болмаса шөл, Қазақстан территориясында шөл және шөлейт территориялар бар. Қазақстанның өзінің жерінде. Сондықтан дәл сол жердің сол табиғаттарын өз қалпында сақтау, мысалы, объект ретінде танылған принциптердің бірі ретінде жүктеледі екен. Экологиялық құқықтық объектілерінің, яғни бұл айналада қоршаған ортан қорғайтын, адамгершілік қажеттілігінен туындайтын объект ретінде оның танылуын жанамен айтып кеткен болатынын. Яғни осының барлығы жалпы Қазақстан Республикасының жеке тұлғаның мемлекеттік табиғи ресурстарыңызға меншік құқығын пайдалана отырып, туындаған кезде сіздердің әрекет немесе әрекетсіздіктеріңіздің жүзеге асыру салдарын әкеп соғады. Әрине, қазіргі қоғамда біз экологиялық құқықты тіпті бір құқықтың ішіндегі саласы ретінде, тіпті оның жеке аумағы бар құқықтың түрі ретінде танығанмен, біз бүгінгі күні оның қызметімен органның, оның министрліктер, ведомстволар, кәсіпорындар, мекемелер ұйымдастыратын, сондай-ақ азаматтардың принциптер арқылы жүзеге асыратындығын айтып өтуге тиістіміз. Табиғатты жалпы бұл принциптерді, мысалы, атап кететін болсақ, бұл адам өміріне, денсаулығына, оның қорғауына, басқа да қызмет түрлерінің басымдылығы, айналадағы табиғи ортаның тұрмыс, еңбек, демалыс үшін қолайлы болуына азаматтар құқықтарының иелігін қамтамасыз ету. Айналадағы табиғи ортаға ұқыпты қарау және зиянды зардаптарын жасалмауын шектеу. Табиғатты жалпы тегін пайдалану, табиғатты ақы төлеп арнайы пайдалану, табиғатты қорғау, табиғатты қалпына келтіру тиімділігін арасында принциптеріне сай арттыру бағыттарын, шараларын көтермелеу, шаруашылық және өзге де қызмет міндеттерін шешудегі жариялықты сақтау, қоғамдық ұйымдармен халық тығыз байланыстыру, халықтың айналада қоршаған ортаны қорғау саласында ұлттық халықаралық мүдделерді ұштастыру. Мінекей, осының барлығы біздің бүгінгі экологиялық құқықтағы принциптеріміз бен объектілеріміздің негізгі қорытындысы болып есептеледі.
Құрметті студенттер, бүгінгі лекциямызды қорытындылай келе, жалпы біз экологиялық құқықтың осы принциптер мен объектісінің өзінде белгілі бір мақсаттар мен міндеттерге жету үшін әрқайсымыздың қоршаған ортаға ұқыпты, үйімізде жанашырлықпен қарайтын, құрметпен, үнемділікпен қарайтын болсақ, біз тек объектісі ретінде емес, сонымен бірге ұрпақтан ұрпақта жалғастырушы элемент буын ретінде қызметімізді өте жоғары деңгейде атқарамыз деп ойлаймын. Так, осымен енді бүгінгі екінші дәрісіміз аяқталды. Құрметті студенттер, сұрақтарыңыз болса, менің электрондық адресіме қойып, сұрауларыңызға болады. Келесі дәрісте кездескенше, сау саламат болып тұрыңыздар.